Түркияда ел премьер-министрінің Стамбулдағы резиденциясына шабуыл жасалды. Күдікті сарай күзетшілеріне оқ жаудырып, жарылғыш лақтырған, бірақ граната жарылып үлгермеді. Мамандар снарядты алыстан залалсыздандырған. Осы оқиғаға қатысты қазірге дейін анықталған соңғы мәліметтерді Түркиядағы тілшіміз Ержан Жүніс жеткізеді. Усталған жігіт қалалық полиция бөлімінде түсініктеме беруде, ал оның аты-жөні тергеу аяқталғанша жарияланбай тұр. Тек қазір осы уақытқа келіп түскен ақпарат бойынша 30 жас шамасында бұрын-соңды сотталған жігіт екені белгілі болды. Осман империясы сұлтандарының сарайы болып табылатын бұл Долма Бахче 2007 жылдан бері Түркия премьер-министрінің ресми резиденциясы болып табылады. Демек, бұл қарулы шабуыл үкімет жетекшісіне жасалған қастандық па, жоқ па, қазір анықталуда.